Елімізде жұмыспен қамтылған жастардың саны 3 миллион 600 мыңға жетті. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 1,8%-ға өскен. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше жастардың 46%-ында жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білімі, 48%-ында техникалық кәсіптік білімі бар. Экономикалық қызмет түрлері бойынша жастардың ең көбі көтерме және бөлшек саудада жұмыс істейді. Ал автокөлік жөндеу бойынша 643 мың адам, білім беру бойынша 438 мың, өнеркәсіп бойынша 416 мың жас еңбек етіп жүр.